Шымкентте кәсіпкерлік негіздеріне тегін оқытуға бағытталған бастау бизнес жобасына құжаттар қашықтықтан қабылдана бастады. Жұмыссыздарға арналған бұл жоба 18 бен зейнет жасына дейінгі азаматтарды қамтиды. Ал аз қамтылған жанұялар мен көп балалы отбасыларының мүшелері бизнес бастауды оқымай-ақ кәсіп асу үшін мемлекеттен берілетін грантқа қол жеткізе алады. Кәсібін дөңгелетудің көзін таппай жүрген жандарға бұдан бұлай бастау бизнес жобасы онлайн форматта бағыт беретін болды. Тегін оқуға тіркелуде қашықтықтан жүзеге аспақ. Жоба шеңберінде оқу үшін қатысушылар халықты жұмыспен қамту орталығынан жолдама алып, оны арнайы сілтеме арқылы Атамекен академиясының бетіне өтіп, жеке құжаттармен қоса жүктесе болғаны. Сіздің экраныңызда өтінім беру функциясы бар. Соны таңдаңыз. Қажетті ақпараттарды енгізе отырып, оқуға тіркелгеннен соң жауап 3 күннің ішінде ұялы телефоныңызға SMS хабарлама арқылы жолданады. Ал егер жалған мәлімет ұсынған жағдайда, жүйе сізді оқу процесіне кіруді бұғаттайды. Жаңа бизнес идеяларға арналған бұл жоба жыл бойында жалғасады. Құжаттарды қабылдауда жыл соңына дейін жүргізіледі деп жоспарлануда. Сондықтан құжат қабылдау бүгін ертең тоқтатылады деген жел сөзге ерудің қажеті жоқ дейді жауапты мамандар. Жұмыспен қамтудан жылдама алған үміткерлерге жылдың соңына дейін қатысуға мүмкіндігі бар, онда шектеу жоқ. Әрине, жылдың соңына дейін күтіп, ертең үлгере алмай қалса, ол өзінің кінәсі болады енді. Барынша күзге дейін ба, сентябрь, қыркүйек айына ұзатпай, бүгін енді бәрін бүгін бітірудің мақсаты жоқ. Бүгін ертең бір аптадан кейін, бір айдан кейін тіркеле береді. Өз бизнесін бастағысы келетін 18 бен зейнет жасына дейінгі жұмыссыз азаматтармен қатар мүгедек жандар да арнайы дәрігердің рұқсатымен тегін оқуларына болады. Ал аз қамтылған және көпбалалы отбасыларының мүшелері бұл жобаны оқымай-ақ кәсіп ашу үшін мемлекеттен берілетін грантқа қол жеткізе алады. Жұмыссыз азаматтар жаңағыдай өзін-өзі қамти алмай отқан адамдарға жаңағы алу құралдарын алып, ары қарай жұмысын бастап кетуге көмек. Сол себепті бұл ақшаны бір тағы айтып өтерім, бұл әлеуметтік көмек емес, алып жаңағыдай отбасының керек жаратына жаратып қойып отыра беретін нәрсе емес. Бағдарламаға қатысушылардың дені мемлекет тарапынан қайтарымсыз 200 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі гранттан үмітті. Осы орайда тиісті мақсатта жұмсалмаған қаржылар кері қайтарылады. Ол үшін арнайы келісім шарт түзілмек. Миллионды қалаға әзірге деп айтайық 1491 грант бөлінген екен. Оның 600 орнына өтініш келіп түсіпті. Алдағы уақытта бұл сандардың көбеюі бек мүмкін. Ол үшін қосымша қаржылар бөлінетін болады. Гүлнар Асқарқызы, Мұрат Адинаев, Олжас Байтуов, жаңалықтар.